Армысыздар ардақта қайын. Біздің тарих Еуразия құрлығында аттарының жүген әбзелдеріне дейін алтынмен аптаған ер жүрек сақтар, олардан кейінгі ғұн әміршісі Еділ патша, кешегі хан Кенеге дейінгі киіз туырлықты көшпенділер рухын күллі әлемге танытқан батыр бабалардың тарихы болып табылады. Біз бүгінгі хабарымызда көшпенділер тарихының қалың құйқалы қабатынан сыр шертер көне қорғандарымыз қандай күйде деген өзекті сауалға жауап іздейміз. Әңгімемізді жалғастырмас бұрын алғаш қонақтарымызды ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Ендеше Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының аға ғылыми қызметкері Арнабай Әбішұлы Нұржанов мырза. Және де Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің аға оқытушысы Ғани Омаров мырза. Қош келдіңіздер. Арнабай аға, біздің бүгінгі тақырып жалпы көне қорғандар, сақтың қорғандары Қазақтың даласында мыңдап кездеседі. Ал енді жалпы қазір осы әңгіме көп айтылып жүр, осы сақ қорғандары тиісті деңгейде, яғни әлемдік деңгейде әлі күнге дейін зерттелген жоқ деген пікір бар екен. Рас па, дұрыс па? Енді бұл мәселеге екі түрлі жауап беруге болады. Еуропалық сақтарды скифтер, әлгі азиялықтарды сақтар деп айтып, евроцентристік өткен ғасырда көзқарас болған. Оның бәрі дұрыс емес, бұлар екеуі де бір халық. Қазіргі Қырым жартаралы, бұрын оңтүстік Ресей даласы, Украина даласы, қазір әлгі Қара теңіз жағалауы деп айтылады, қазіргі немен саясаттан байланысты. Содан бастап, сендер қазіргі қалыптасқан анау Сауыр могила деген сөзді естісіздер ғой, Донбастың қасындағы. Сол сақтың өзі боласы ғой. Оның бұрын анау Чертомлық деген қазылған, содан кейін анау Толстой могила деген, оның бәрі осыдан 150 жыл бұрын қазылған болатын. Қазір Қазақстанның оңтүстігінде, содан кейін мынау қазіргі Жетісу жерінде, содан кейін қазіргі ең көп зерттеліп жатқан мынау қазіргі Ақтөбе облысы, Орал облысында сақтардың қорғандары қазір өте көп зерттеліп жатыр. Ғани мырза, Арнабай ағам айтып отыр, сақтың мұрасы тиісті деңгейде зерттелген және зерттелу үстінде дейді. Бірақ та егер де ашық ақпарат өңілетін болсақ, ең алғаш Қазақтың алтын адамы Тарбағатайда шілікті қорымынан сонау 1947 жыл табылған, бірақ та ол алтын адам қазіргі таңда Ресейдің Эрмитажының бір бұрышында жатыр дейді. Осы қаншалықты рас ақпарат? Және де, яғни ол тоналып кеткен болып тұр ғой. Және әлі күнге дейін Қазақтың сақ қорғандары Арнабай аға айтып отыр енді зерттелгенде, бірақ дегенмен көптеген сақтың қорғандары әлі күнге шейін тоналу үстінде, әлі күнге шейін ол қараусыз жатыр, әлі күнге шейін сақтың неше қорғаны бар екенін біз нақты санын білмейміз дегенде пікірлер бар. Алып қосарыңыз. 1947 жылдардан бастап осы Шығыс Қазақстанда зерттеу жұмысын жүргізген белгілі археолог Сергей Сергеевич Ченев дейтін кісі болды. Ол кісі осы Тарбағатай өңіріндегі жаңағы зерттеу жұмыстары нәтижесінде 1960 жылы алтын қорған деп аталынады, ғылыми айналымға солай енді. Бұл қорған осы Шілікті жазығында сол жерде зерттеу нәтижесінде ол қорғанның өзі сол сақтардың заманында тоналып кеткен. Ол жерден 524 алтын заттар шықты. Оның біраз бөлігін Ленинградтағы кезіндегі Эрмитажға тапсырған болатын. Ал қазір бірнеше данасы ол біздің мысалы үшін орталық музейде Алматыдағы. Соның ішіндегі алтын музейінде. Оны қазірдің өзінде де кейбіреулерін көруге болады. Әлі де тоналып жатыр. Әлі күнге дейін біз сақ қорғандарын қорғай алмай жатырмыз. Оны бір тиісті туристік деңгейге көтермек түгілі сол сақ қорғандарының өзін сол күйінде болашақ ұрпаққа мүмкін солар зерттейтін шығар деп қалдыруға қауқарымыз жетпей жатыр деген пікір бар. Бұл мәселе келгенде сөзіңіз өте орынды, жанды. Себебі біздер мынау археологиялық зерттеу барлау жұмыстары кезінде бұған көзіміз жетіп отыр. Тіпті 90 жылдардың өзінде біздер мынау Шығыс Қазақстанда зерттеу жұмыстарын жүргізген кезде көптеген қорғандардың қазылғандығын ол жерде жаңағы әскерилердің киімдерінің қалған қалдықтарын тауып жүрдік те, яғни ол кезде жаңағы әскерилер, яғни ол кезде басқа ұлттың өкілдері болды,
оларға біздің тарихымыз ешқандай олар қызығушылық танытпады, сондықтан тек қана олар тонаумен ғана айналысып отырды. Ал енді қазіргі кезде ол өте асқынып кетті. Асқынып кетті яғни қазір. Шынып кетті, шын айтқан кезде мынау 2012 жылы Шығыс Қазақстандағы Күршім ауданының Ақбұлақ елді мекенінің жанындағы сақ патшаларының элиталарының қорғандарының қатарына жататын қорғандарды біз алдында барып кеткенде тоналмаған болатын. Келесі жылы барсақ 8 метр құдық қазып тура ортасынан тонаушылар бар. Бірақ олардың да өкінішті болған сияқты. 8 метрге дейін қазып тонап кеткен. Бұлар сіздің қарауыңыздағы, сіздер зерттеп жүрген қорғандардың өзі қазір тоналу үстінде дейсіз ғой. Бұл қазіргі Қазақстанның барлық жерінде дерлік бар ғой деймін. Әсіресе менің мына өзім зерттеп жүрген аймақ Шығыс Қазақстанда өте көп. Енді бұл жерде ашығын айту керек, әсіресе біздің өзіміздің қандастарымыз қазіргі кезде оралмандар дейміз. Әсіресе Қытайдан келген, олардың да ожақта кейбіреулерінің сондай іс-әрекеттермен айналысқандығын құлағымыз шалған болатын. Атақты Шемірсек дейтін жерлерде мысалы үшін Шемірсек мәдениеті орналасқан мынау Алтайдағы. Ал енді солар біздің өзіміздің отанынан қайтып келгеннен кейін де кейбіреулері сондай істер атқарып жүр. Олардың кейбіреуі мысалы үшін 2013 жылы Күршім ауданында ұсталды да. Бірақ енді жазаға тартылды. Бұл жазаға тартылған кезде олар оңай құтылып кететін жағдайлар бар. Яғни заңның әлсіздігі бар дейсіз ғой. Иә, заңды бұл жерде заңды күшейту керек. Ал енді қазіргі кезде де сондай бір адамдар бар, байшыкештер. Олар тек қана барлық аспаптың барлығы бар, тек қана мынау алыс аудандардағы шалғай ауылдарда тонау мәселесімен айналысады. Әлі күнге шейін біз сақ қорғандарын тиісті деңгейде қорғай алмай отырмыз. Оны бір туристік кластерге айналдыру былай тұрсын. Дұрыс қой, иә? Алғашында бізге келіп, соны өз көзімен көрген сол кездегі министріміз Мұхтар Құл-Мұхаммед өз жерде ашық аспан астындағы мұражай жасаймыз деді. Бірақ Шіліктідегі. Ол кісі кеткеннен кейін сол кездің өзінде біз далалық жағдайда оның қандай болатындығы жөнінде барлығы айтылған болатын. Соны қазбаны нәтиже бар ма? Нәтиже жоқ. Сол кісі кеткеннен кейін одан кейін қазақша айтқанда сый құйымшақтан да не қаржы бөлінбеді, ешқандай үкімет тарапынан оған көңіл бөлінбеген. Арнабай аға, мына жерде бір мынандай мәселе бар екен де, енді сіздердің институттарыңыз мәселен білім министрлігіне бағынасыздар, ал енді жаңағындай туристік дүниелерді жасаумен негізінен мәдениет министрлігі айналысады дейді. Осы рас па, Арнабай аға? Осы мынау барлық бізде олқылық жағдайдың болып жатқанының бәрі осыған байланысты. Қазіргі кезде мынау ескерткіштердің өзін жергілікті әкімшілікте отыратын жаңағы қорғау бөлімі дей ма, инспектор дей ма. Бұрынғы кезде ол анау партия комитетінің бірінші секретарының әйелін туысқанын алатын, білетін мен ол кезден бастап жаңағы. Енді ана жақындарын ала салу керек қой жұмысқа деп. Ал қазіргі кезде де соның айналасы болып қалған шығар. Бірақ ол соның қайда екенін білмейді. Сонда қанша қорған бар екенін білмейді. Оны қорғамақ тұрмақ. Ал енді егер соның сен санын білмесең, қай жерде тұрғанын білмесең, оны қорғай алмасаң, қанша ол тонна береді. Бізде бұдан енді өстік, осы қарқынмен жүре берсек, енді 20 жылдан кейін еш нәрсе қалмайды. Археология деген бұл өткендікі емес, ол болашақтыкі, болашақтың ғылымы. Мына болашақ өсіп келе жатқандардың алдында біз есеп беруіміз керек. Дұрыс айтасыз, міне. Онда мен қазір сіздердің назарларыңыз тағы да экранға бұрғым келіп отыр. Біздің журналистер дайындаған арнайы блиц сауалнама жастар арасында. Сақ қорғанына барып көрдіңіз бе? Алматы облысындағы сақтар. Жоқ. Қандай обаларды білесіз? Обалардан? Иә, сақ обаларынан. Сақ обаларынан мына жерде Есік обасын білемін. Және тағы Шырық қорған. Мектеп кезінде оқығанбыз, содан кейін ешқандай не жоқ. Есік қорғаны Алматы қаласынан мында 50-60 километр шақты жерден. Ол сол қорғаннан 17-18 жасар патшайым табылды. Соның киімі күміс. Сол ең қызығы барлығы алтын болғаннан күміс табақша табылды. Сақ қорғандары қай жерде орналасқан? Сақ қорғандары Алматы облысының Есік деген қаласында. Барып көрдің бе? Барған жоқпын. Баратын ойым бар. Есікке барып тұрамын, сол жерде қарасаңыз табиғаты қандай керемет. Семей жақта ашылды, тоже алтын адамның жаңа несі. Кәдімгідей шашылып жатыр да, еш нәрсе жоқ ол жерде. Басында музей ашылған,
где-то жарты жылдан уже финансирование жоқ, оны қайтадан жабылған, қайтадан адамдар ұрлап кеткен заттарын. Енді қолға алынбаған, жарнама жасалмаған шығар мүмкін. Бір қызықтырушылық болады ғой былай. Сондай жоқ шығар. Халыққа жеткізу аз, үгіттеу аз. Оны халықтың қаз тарихқа деген кім біледі? Экономикалық жағынан да әлеуметтік жағынан қызығуы төмен. Ол халықтың құндылығы, ұлт құндылығы деген ең жоғарғы. Ол мұнайдан да, алтын түсті металдан да қымбат. Мен қазір микрофонды студиядағы жастарға бергім келіп отыр. Қазақстанда неше алтын адам бар? Олар қай жерлерден табылды? Жалпы сақ қорғандарына деген сіздердің көзқарастарыңыз қандай? Мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Қазақстан тарихы кафедрасының доцентімін. Енді балаларға біз дәріс оқығанда осы сұрақ үнемі туындап отырады. Қазақстанда бүгін бірнеше алтын бар деп отырмыз. Ол әйгілі Кемал Ақышевтің тапқан алтын адамы. 1960 жылы ашқан, осы жерде бір нәрсені тонылған тонылмаған деген әңгіме туындап отырады. Егер ол еңбегін оқысаңыздар, шындығында мына есік қорғанын қазған кезеңде патша қорғаны табылған. Кәдімгі мына қазір ағаш пен бөрінден құлыпталып 19-ға тартылған салынған бірнеше бөлмені тұратын құрылыс болса, ол жердегі адам тоналып кеткен. Біз бүгін алтын адам деп отырғанымыз, оның бүйірінде кездейсоқ екінші бір қорған табылды. Бар жоқ, бес қатар бөрінен тұратын. Біз бүгін алтын адам деп отырған, ханзада деп отырған алтын адам осы жерден табылды. Әлі табылған алтын бар, тоналып кеткен алтын адамдар бар. Енді бұндай алтын адамдардың саны көп болса керек. Жаңа айттық, ол есік қорған біз кездейсоқ қана тауып алдық бүйірден деп. Сол себепті міне қазір маған қосымша айтып отыр. Қазір олардың саны төртеу емес, айтқандай алтауға жетті деп. Сосын енді ел жұртқа бұл жайлы мысалы көп айтылмаған болса керек, болмаса білмеймін екен. Шында студенттердің өзі бір ғана алтын адам туралы айтылып отыр. Шындығында бұл Қазақстанда әлемге әйгілі мынау жерленген осы фараондар болсын, әлемді басқарған император корольдардың жерленген жері бүгін белгілі. Біз ғана бір ғана жаңа айттық, алтын адам қасынан табылған жаңа қаншадан 4000 аса бұйым табылды. Мұндай алтын ешқандай жатқандай фараонда да, патшада да, корольде де мұндай алтын жоқ нәрсе. Қазір ортаға келесі жұпты шақырамын. Қарсы алыңыздар, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің аға оқытушысы доцент Дөкей Талиев мырза. Және де Қазақтың белгілі қылқалам шебері Амандос Ақанаев мырза. Сырт көз сыншы деген қазақта жақсы сөз бар. Бүгінгі сақ қорғандарының жағдайы қандай? Оны бірақ сөзбен айтуға болады, нашар. Таспен қалай қаптаған, қанша тонна не топырақ алып келген ол жер, көздерің ойлаңдар. Онан кейін ана төңірегін қоршаған, оның өзінің охранный зонасы бар, оның ландшафтный зонасы бар. Мына шелекте мен қазір көрсетемін, осы жерде қорғандар бар, алты қорған, 3500 гектарда жатыр. Олар сөйтіп салынған. Ол жерге жыл сайын 10 жылда, 5 жылда, 50 жылда ас береді біздің ата бабаларымыз. Сол ас беретін жерлері бар. Айтып отырмын ғой, 3500 гектар жерде абаттандырып дайындаған дейсіз ғой, арнайы. Иә, одан кейін олар қандай жерді таңдаған? Олар ана шөп жүнді өспейді, тас жер, суы аз, сондай енді оған мал жайылмайды анау. Яғни пайдаланбаймыз деген жерде. Иә, сондай жерге қойған. Біздің туыстар ғой, Ирландияда бір 10 шақты қорғандары бар. Соны 20 жыл энтузиастар жүгіріп жүріп әйтеуір қалдырған. Сол қорғандарды бұлар музеификация жасаған ең бірінші. Онан кейін тазалаған, төңірегін реставрация жасаған. Біздегі қорғандардың реставрациясына ақша бөлінбейді. Міне мәселе қайда жатыр. Вот. Оны бөлу керек. Сол қорғанға жыл сайын, жыл сайын Ирландияда, мен құдаларым Ирландияда тұрады. Мен білем, жыл сайын 65 миллион доллар алып отыр не туризмнен. А біздің қорғанымыз шашылып жатыр, түкке керек емес, ешкім қарап жатқан жоқ оған. Ең бірінші инвентаризация жасау керек. Барлық қорғандарды санау керек. Онан кейін екіншіден ана өздерінің ана зоналарын, охранный зоналарын барлығын орнына келтіру керек. Оған жаңағы көп зат та керек емес, тас алып келу керек, ана қорғандарды қаптау керек, сонан кейін тазалау керек, шөп өсіру керек. Ол жерге ол жеңіл жұмыс, оның ауыр еш нәрсесі жоқ. Сонан кейін барлық жеріне охранный зона деп жаңағы біз былтыр тас қойғыздық. Талдықорғаннан департаменттің адамдары келді, тас қойғыздық үш ауданға: Еңбекші Қазақ ауданы, Талғар ауданы, мына Қарасай ауданы. Ал енді бүкіл Қазақстанды ойлаңдар.
Ana Sararka'da kança jatır, Altay'da kança. Osa 6000 yıl, 5000 yıl bizge keldi. Mine bizden balalarımız, nemere şöbüremiz otur, körüp kaldı. Al endi bulardın balaları nemere şöbüresi de körü kürük. Endi mine Kudayga şükür osunday jerdi ustap kaldık biz. 10-15 milyon kalık osunday jerdi, osunday baylık tüstap otırmız. Sonan keyin ana qorgandarda qoygandarda bekir emes qoy. Bizni umut basın, bizni körüp jürsin, bilip jürsin degen söz. Bizler misal üçin aytatın bolsaq, şekeralık awdandardı birinci kezekte zerttep alganımız dur. Sebebi 2003 yılı sol Silikte dalasındagı kergen tas deyitin jerde keremet eskerkiçtler bar bolatın. Al endi keyin odan keyin 2000 yılı bizler bargan kezde ol jer Kıtay'a ötüp ketken. Мына шекара бөлүшкөн кезде эле 1000 жыл өтсө да, одан көп убакыт өтсө да, бул казактын жери, ягъни казактын бабаларынын жери экендигин айгактап тургандай бул. Казыркы сак маселесине келсек, бул биздин өтө мактанышты ата-бабабыздын дәври кезени. Себеби биз үстүмүздөгү жылы Казак хандыгынын 550 жылдыгын тойлоп отурмуз. А осы тойда биз Katarlaştırıp 550 yıllık meritoyu deyip oturan kizde bizden memleketliğimizden bastağı deyip aytıp oturmuz. Al biz onu olay emes, biz saktavirle bastağımız gerek. Sebebi ol ışı alemdik tarih moyındağın narsa saktavirinde Kazak yerinde memleketlik olgan. A bırak onu zerttep sonu kiyin jetkilikte dengeyde kılımı Aynalımga kosu öyle bizde jetpey jatat. Dökey ağamız öte jaqsa aytty. Endişe men kazir ortağa kelesi jopta şaqırgım kelip otır. Belgili jurnalist Nurbolat Abayulu. Yani de Almaty qalası Mәдениет басқармасының тарих және мәдениет бөлімінің бас маманы Данияр Алиев мырза. Al kazır әңгімеге көшпес бұрын мен сіздердің назарларыңызға біздің кезекті сюжетті ұсынғым келіп отыр. Өте маңызды сюжет. Біздің бүгінгі айтылған мәселеміздің неге солай болып жатқанына жауап беретін сюжеттердің бірі деп айтуға болатын шығар. Алматы қаласы Алатау ауданының аумағында 1000 жылдық тарихы бар Еуразия әлеміндегі ең құнды қорғандардың археологиялық сақ ескерткіштері сақталған. Бұл жерде диаметрі 80-100 метр, биіктігі 8-12 метрден келетін 47 сақ обасы бар. 2007 жылы әкімдіктің бастамасымен Оралдай сақ қорғандарынан аспан асты мұражайын демалыс саябағын ашу ісі қолға алынған болатын. 2007 жылы қала бюджетінен 350 миллион теңге бөлініп, қорғандарға қорған болып тұрған 11 шақырымдық қоршау салынған. Қорғандарды туристік орталық етуді көздеген Алатау ауданы әкімдігінің сайтында көрсетілген ақпаратпен таныс болыңыздар. Ені 1,5 метр, ұзындығы 100 метрді құрайтын гүлбағы отырғызылып, әкімшілік тарапынан күтіп ұстау және оларды қорғау жұмыстары жүргізілді. Соңғы кездері бұл аймақта өтетін сенбіліктер жайында қалған сынайлы. 430 гектар жерде гүлтігіл отырғызылған ағаштар көрінбейді. Есесіне құлап жатқан қоршауларды, малға жем болатын арнайы орылған шөптерді көптеп көруге болады. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі бағдарламаның ең негізгі мәні де сәні де осы еді. Яғни Қазақстандағы сақ қорғандарынан үлкен туристік аймақ жасау. Ол мүмкін бе? Мүмкін емес пе? Себебі 2000 жылдардың ортасында елбасымыздың қолдауымен үлкен мәселелер жолға қойылған болатын, тиісті қаражаттар бөлінген болатын, тиісті нұсқаулар берілген болатын. Яғни сақ қорғандарының негізінде аспан асты ашық мұражай жасау. Және де жанды мына ағамыз өте жақсы айтты, сол дүниелердің бәрін Ирландиядағыдай болмаса да, енді бір белгілі бір деңгейде қоршау, абаттандыру және де аспан астындағы ашық мұражай жасау туралы әңгімелер көтеріліп, мәдени мұра бағдарламасының төңірегінде алғашқы қадамдар және жұмыстар жасалған болатын. Бірақ та міне біз қазір нәтижесін көріп отырмыз. Я, нәтижесі деп айтуға ұят шығар, салдарын көріп отырмыз. Сол жұмыстың бүгін бізде студияда Данияр Алиев деген ағамыз, бауырымыз келіп отыр. Алматы қалалық мәдениет басқармасының өкілі Данияр мырза, бұл не? Сюжетте көргендеріңіз ол Алматы, яғни осы Алатау ауданында құрылған
Borlo Sak Qorgandarı arheologiyalık ülken sayabak. Bu elbasının Mədeni Mura bağdarlaması ayasında jüzege asqan alqashqısında bana körsetti, qarajat bölündi. Qorşaw jumıstarı jürgizildi, äkimşilik imarat salındı. Onun negizinde bana turıp atqan turğındar degenimiz ol sol qorğandıq küzetetin küzetçiler. Yani sol qorğanda mağayında şın айтып керек, сол қорғанның ар жақ бер жағында барлығы елді мекендері болғандықтан, елді мекендердегі тұратын тұрғындардың өзінің тарихына деген салғырттығы. 2007 жылдары геосканирование басталып, Жапониядан келген мамандардан бірлесе отырып, 2007-2009-да геосканирование жұмыстар басталды. Биылдың өзінде үкімет тарапынан 30 миллион қаражат бөлініп, сол геосканирование жұмыстарын жүргізетін болады биыл. Яғни жағдай сіз айтқандай нашар емес, барлығы жақсы, ақша тұрақты бөліну үстінде жұмыстар жасалуда дейсіз ғой. Қазір бізде студиямызда осы аспан астындағы мұражайдың директорының орынбасары қателеспесем е, бүгін бізге арнайы студияға келіп отыр. Мен жаңа мынау әңгіменің ашығы деген хабарларыңыз өте керемет. Мен жаңағы сюжетке шапалақ ұрмар едім. Оның орнында мен осы мәселені қалай шешер едім дер едім. Дұрыс. Неге десеңіз, осы 2009 жылы осы жағаға мұражай қоршау біздің Алматы қаласы тарихының құзырына берілді. Ол не деген сөз, жағаға кіреберіс жері жасалды, қоршау жасалды, әкімшілік ғимараты жасалды. Ал енді міне қараңыз, осыдан бастап жағаға бізде проблема басталды. Мынау біз бәлен түген деп айтсақ өзімізге тиеді. Өйткені өрде жаңа айналасында көп микрорайондар орналасқан. Яғни аға түсінікті, яғни сіздің айтпағыңыз, егер де жергілікті халықтың сана сезімі жоғары болатын болса, дәл бұндай күй болмас еді дейсіз ғой, яғни тап-таза болушы еді дейсіз ғой, жергілікті халықтың сана сезімі. Мысалы, мынау бізде әкімшілік хат деген әрбір мектепке аулаға тараттық, сол қорғанды сақтап қалу үшін. Түсіндіңіз бе? Мысалы, әрбір азамат өзінің есігін барып деп бұзбайды ғой мысалы. Иә. Өзінің қоршауын сындыра ма? Өйткені мына жаңа үлкен, мына археологтар үлкен мәселе көтеріп отыр мысалы. Ғылыми жоба жасау керек дейді. Әркім көрпесін өзіне тартпай, археологтар бірісін, тарихшылар, музейшілер бірігіп, сол проблема неге көтермеске? Бізде 2009 жылы үлкен инцидент болды. Неге десеңіз, 47 аралық сындырып кетті. Ол варварлық па немене сонда? Көрдіңіз бе? Осы туралы біз қаланың әкіміне хат жаздық. Жағағы ішкі істер бастығына хат жаздық. Прокуратураға хат жаздық. Әкімге жаттық. Ешқандай шара жоқ. Қолданбайды. Сонда қалай енді? Сонда музейдің қызметкері кінәлі ме, или охранник кінәлі ме? Сіздер жаңағы қой жүреді дейсіздер, мал жүреді дейсіздер, шөп шабады дейсіздер. Шөп шабатын себебі өрде жыл сайын өрт болады. Мысалы, өрде жаңағы 47 қорғаннан басқа ұсақ қорғандар көп. Ол қорғандар тегізі ол молалардың қорығы деп айтуға болады. Өрде адам да, мал да жүруге болмайды. Егер осыған байыбына баратын болсақ. Осы жылы, биыл осы жылы жаңағы сканирование дейді, жаңағы археологтар біледі, ол ғылыми зерттеу жасалмай, барып қорғанды бас көз жоқ қаза салуға болмайды. Оның астында не бар, қандай зат тоналған ба, тоналмаған ба, соны ғылыми зерттеу жүргізіп, жаңағы аға дұрыс айтты, әрбір табылған затты біз мысалы жаңағы айлансқа түсірмей, ғылыми айлансқа, қорғанды қазаса, мынау сондай екен, бәленде екен деген. Оның жаңа мәселелер көп қой, мына ғалымдар жаңағы үлкен проблеманы көтеріп отыр мысалы. Нұрболат мырза, не алып қосасыз? Бәрлігіне халықтың өзі кінәлі дейді. Е, қорғанды сақтай алмаған, енді қорғанды қоршап тұрған шарбақты да сақтай алмаған қарапайым сізбен біздің қарагөз қазақтарымыз екен. Енді бұл ақталуға оңай ғой. Мына кісілер келіп енді ақталып отыр бұл жерде. Жалпы құжат жүзінде қолдарында бәрі бар да, іс жүзіне келгенде журналистер қауымы барып көріп отыр. Біз өткен жылы осы Алматы облысының аумағындағы 3-4 ауданға экспедицияға шыққанбыз, мына Аманқос ағамыз бәріміз. Сол кезде де жаңағы әкімшіліктің қызметкерлерінікі сол олардың жаңағы әйтеуір ақталу, халыққа жабу. Сіздердің өкілеттіктеріңіз бар ғой. Неғып шуды көтермейсіздер сол кезде? Сол жаңағы сындырып кеткен күннің ертесі күні шақырыңыздар, телевидениеден шақырыңыздар, халыққа түсіндіру жұмысын жүргізу керек. Қандай бір адамды, соны шаққан адамды табылды ма? Сіздердің қолда заң тұр, заңда керемет жазылған. Ал оны жүзеге асыру жаңағы әкімшіліктен бастап, жаңағы мұражайдың қызметкерлері дабыл қағылмағастар, яғни бұл жерде мінекей журналистер барып кезекті дабыл қағып көтермесе жетпейді. Жалпы тек қана осындай нәрселерді журналистер ғана көтеріп отыру міндетінде сияқты да. Әкімшілік ғимаратқа және де қоршауға барлығы 350 миллион теңге ақша бөлініпті. Менің ойымша 350 миллион теңгеге бетоннан
қорған жасауға болушы еді. Сіздердің қорғандарыңыз сынып қала беретін неден салынған сонда ол? Пластмастан ба неден салынған? Оның ол жағаға жобасын жасайды ғой, біз салғанымыз жоқ қой. Оның жағаға тарих әлгі мамандар жасады ғой оны. Соны бекітті, план жасады. Ал енді мына кісінің жағаға ақталу дейді, мәселе ақталу емес. Мен сізге айтайын, біз осы мына жаз айында өткенде, мына маусым айында мектептің екі баласын ұстап алдық. 4-5 сынып оқиды. Сындырып жүр ғой. Сындырып жүрген қарындасы бар жанында. Соны апарып. Не қорған деймін да, ол 5 жасар баласын деп. А ол мен қараңыз, енді соны біз жағаға ана неге ішкі істер бөліміне апардық. Сонда айтады. Сіздер бұл балаға жағаға материалын 390 мың болмаса, ешқандай айып саламайсыздар дейді. Ол мемлекеттің мүлкін бүлдіріп тұр ғой. Өзінің бақшасын барып қорасын сындыра ма? Сындырмайды. Ата-анасы келіп жалынып қолхат берді. Ойбай төлейміз, қойып береміз деді. Ол да жоқ. Ал онда не істеу керек? Неше жасар бала сындырған сонда қорған? 4-ші класстың баласы. 4-ші класстың баласы сындырған. Не деген қорған деймін де енді ол. Не алып қосасыздар ал? Жаңағы інім айтып отырған геосканирование деген нәрсе, ол археологияда үлкен жаңалық емес. Ол қорғанның үстінен сканирование жасады, ішінде металл бар екен көрсетті. Оның ішінде не бар екен көрсетпейді ғой. Ана. Ол 130 миллион дедің бе жаңа? Жоқ, 30 миллион. 30 миллион. Ол аспанға ұшқан ақша деген сөз. Кейбір біздің қазіргі жаңа ғасырдың археологтары бар, ақшаны қалай списать ету керек. Міне. Бұл сапалағы бұл мәселе біздің істе. Мен анау тұрған қорғанды зерттеу бір басқа да, қорғау бір басқа. Ол адамға анау төбенің ешқандай қажеті жоқ. Оны ашу керек, ашу керек. Соның купол жасап, соған барып туристерді көрсету керек. Сонда местный халықтар да жабай емес, ананы көреді. Ай, мына жерде адам болған екен ғой. Мынаған келмейік. Ал бауырым айтады қазір, біз 30 миллион баяқтың ақша бердік, ол гесканерін жасады. Ол гескен емес, ол 30 миллионға мысалы 4 сақтың боласын қазуға болады сол жерге. Ой, бір ма, міне. Мысалы, міне орындық тұр. Бұл орындықтың бағасы бар. Міне орындық. Сиырдың бір бағасы бар, машиненің бағасы, гараж салады біреу, гараждың бағасы бар. Қорғандарға баға беру керек, оның жеріне баға беру керек. От бағасы болса, уже анық болады. Мына Боралдайдың қорғанында мен бір емес, бірталай рет болдым. Тамаша қорғандар. Енді ондай қорған мен айтайын, Қазақстанда емес, вообще бүкіл жер бетінде жоқ ондай. Шелікте. Сөйтсе, бұлар малды ана төбенің үстіне, жаңа қорғанның биіктігі, мына 4 этаждық үй, несін, диаметрін біз санадық бұлай ол несін, 179 метр. Осында екі ақ қорған бар, біреу Ақтөбенің астында, біреу осы Шелікте. Сол жаңағы малды үстіне көтереді. Мал ана жерде жел тұрады, ана жер ыстық, пысынап, малды ана қорғанның үстіне. Мысалы, енді жаңағыдай ана кино көрсетті, ана ешкі бірдеме жайылып жүр ғой. Біреудің есігінің алдына келсе, ойбай, ойбайлап шығады. Сен мен неге сиырыңды, ешкіңді жібердің деп. Ана жерде ол бос жатқан, мына кісі жаңа дұрыс айтты. Ол әшейін төбе жатқан, ол ешкімге керек емес дегенде. Қасында мынандай вывеска тұрса, бұл қорғанның бағасы 3 миллион доллар депсе, оның бір тасы жоғалса, онда уже елді, халықты басқаша қарайды. Осы Алматы облысының Райымбек ауданындағы қорғандарға өз бетімізше сол бастамашыл топпен санақ жүргізіп көрдік. 500-ден аса қорғандар жатыр. Райымбек ауданының территориясында ғана. Анау теңіз деңгейінен 4600 метр биіктікте Лабасы деген тау бар. Сол таудың басында үлкен қорған бар. Сол тауға жаңағы өзіміз 4600 метр биіктікте ма? 4600 метр биіктікте. 2400 жылы осы оқиғаны көріп, суретке түсіріп, археология институтына звондаймын, хабарласам. Осындай нәрсені көрдік біз журналист ретінде. Сіздерде маман барып зерттеме енді осын десе, сендер оған ақша төлейсіңдер ме дейді. Біздің археология институтынан да кезінде осындай жауаптар естігенбіз. Кейінгі жылдары еліміздің тарихы археологиялық жаңа дүниелермен, айғақ ақиқаттармен толысу үстінде. Оған таяуда оңтүстік Қазақстан облысы Күлтөбенің маңынан 5 қаруын асынған жауынгер әйелдің мәйітінің табылуы да дәлел бола алады. Бірақ біздегідей тарихты бедерлеген көне қорғандар Қазақстаннан өзге елдерде де бар. Бірақ мұнда өздерінің ата-бабаларына, олардың ерлікке толы дәуіріне, тарихқа деген құрмет тіпті бөлек. Оны біз мына кадрлардан қазір көре аламыз.
түрлі елдердегі демалыс орындарына айналған көне қорғандарының көріністері міне осы. Бізде де Қазақстанда да дәл осындай жасауға болады ғой, Ғани аға. Әрине болады. Мынау Шілктідегі сақ қорған, Бәйгетөбе деген. Оны жаңа айтып өткендей, ол жерде жаңағы 240 шаршы аумақты алып жатқан жазық алаңқайда теңіз деңгейінен 1100 метр биіктікте орналасқан, ол да берелдегі секілді. Сол жерде бұл ар жағындағы Май қапшағай Қытайға өтетін кеден жолынан да алыс емес, негізгі жолдан 60 шақырымдай ғана жерде орналасқан. Басында ойлағанбыз, бұл туристік нысан болуға әбден мүмкін ескерткіштің бірі еді. Ал оған кезінде қаржы бөлінбеді, ол қорған сол күйінде қалды. Жалпы біздің археологияда осы ескерткіштерді қайтадан жауып кетуге немесе оған қайтадан жаңағы рекультивация жасауға қаржы бөлінбейді. Біз мына нәрсені көңіл аудару керек. Бүгін адамзат өркениетті болатын болса, соған сақтар қандай өркениет қосты? Бір сәттен жетпейтін кішкентай дүниеге баяғы жабайы бұғының арқардың бейнесін 7 метрді орналастыру. Болмаса мыңдаған жылдар бойы мынау аттың үстіне мінуді дөңгелекті арбаны үйреткен кеше ана гректер аттың үстіне мініп барған қазақтан сақтар бұтына шалбар киіп барған таң қалды. Әзірге кезінде көшпенділерді білмейтін көз алдын елестетмей кентаврды ойлап тапты аттың үстіне мінетін адам қандай деп кезінде гректер. Сонда айтатын болсақ бүгін грек өркениетінің мұрагері гректер болып отыр. Сол антикалық заманда Рим өркениетінің бүгін итальяндар ие болып отыр. Кешегі Моңғол империясы моңғолдар ие болып отыр. Тіптен Алтын Ордан біз қасымызда кішкентай Татарстан біз мұрагеріміз деп отыр. Ал енді осы кешегі әлемді жаулап алған парсы империя нелері билік патшалары кирді де Даритті қуып шыққан Ескендір Зұлқарнайды жоғарыға жібермей кері қайтарып жіберген бүгін сақ скифтердің мұрагері біз екенімізді біз халыққа жеткізе білуіміз керекпіз. Міне өйткені бүгін олай деп атқан себебім оны осыны ол кімнің Геродтың емен жазылып қойған әлем біліп отыр осында сені. Бүгін Қырымда тұрған украиндарды біз скифтердің ұрпағымыз орыстар қазір келіп мынау Қырымнан анау Алтайға шейін скифтер мекенде олар тікелей біздің атабамыз ол біздің жеріміз деген еді. Сонда біз сақ скифтердің тікелей мұрагері екеніміздің ол адамзаттың өркениетіне біздің қосқан үлесіміздің қандай екендігін білетін болсақ қазақ халқы осыны түсінетін болсақ ал енді қазір бүгін заманда бір қазақтың зиратына барып бір кірпішін болмаса бір темір майыстырып көрсе жағанын алып басыңды кесіп алуға дайын ана сақ ол менің атап емес ондай түсінік жоқ міне олай болатын болса тарихымызды білуіміз керекпіз адамзат кешегі мынау қытайдың еуропаға жетпеген кеше анау ғұндар барып құл еншілік құрысты құрған осының бәрін біздің жерімізде болған біздің ата бабаларымыз нәтижесінде осында үлкен кешегі сақ сияқты ғұндардың империясының түріктердің империясының Алтын Ордадан үлкен империяның ұрпағы сол мұрагер бүгін Қазақстан ал енді сол Қазақстан дәлелдейтін оның ескерткіштері Қазақстанда бар деп әлемге жария салатын болсақ оны көрінетін әрине қай уақытта бастап өте дұрыс құрметті студия қонақтары біздің бүгінгі бағдарлама осымен тәмам көп мәселенің басын аштық ал енді мен қазір сіздерге өзімнің дәстүрлі сұрағымды қоямын бүгінгі қазақстандағы сақ қорғандарының қорғалу мәселесі тиісті деңгейде емес әлде де сақ қорғандарының қорғалу мәселесін қолға алу керек күшейту керек одан туристік кластер жасау керек дейтіндеріңіз менің оң жағыма өтіңіздер ал жоқ қазіргі қалыптасқан жағдай жаман емес сақ қорғандарының қорғалуы тиісті деңгейде жүріп жатыр бүгінгі қалыптасқан жағдай мені қанағаттандырады дейтіндеріңіз менің сол жағыма өтулеріңізді сұраймын ата бабаларымыздан қалған осы бір ескерткіштер бүгін ғана емес болашақта да өзінің маңызын жоғалтпақ емес олар бізге елдік пен ерліктің туын тігіп бірлік пен бәтуаның бейбіт мекенін жасауға ұмтылған сайын даланың ұлы көсемдері мен қағандары жайлы сыр шертер ұлы ескерткіштер болып табылады өйткені көшпенділердің ұлы тарихы осы даладан көне қорғандардан басталады ұлтымызды ұлықтар келесі кеңестерде жүздескенше аман сау болайық ал бүгінгі біздің нәтиже мәдениет министрінің құлағына алтын сырға